Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер, бүгінгі ұлыда ұлық теңдессіз мерекеміз, тәуелсіздік күніміз құтты болсын, тәуетер тәуелсіздігіміз тұғырлы, дербес егемендігіміз ғұмырлы болсын. Өздеріңізбен бірге әдеттегідей әр сенбіде апталық ақпар сараптамалық бағдарламасы, бағдарлама тізгіншісімен Жандос Хамза, алдымен апта ішінде біздің тілшілеріміздің назарына іліккен ақпараттардың маңызды деген бөліктерін таңдап іріктеп, қысқаша көз жүгіртіп өтсек. Жоғарғы құқық қорғау органдары төрағаларының ауыс түйісінде кімнің орнына барды? Бұл өзгерісті халық неге балайды? Тәуелсіздік күні құрметіне елбасы қолынан жоғарғы марапат алған тұлғалар кімдер? Зеленов ауданының Калинин елді мекенде менің елім монументі мен дене шынықтыру және сауықтыру кешені бой көтерді. Тәуелсіздік күні құрметіне шаһарымызда бірінші мәрте «Жомарт жүрек 2017» сыйлығының иегерлері таңдалып, нағыз атымтай жомарт азаматтар марапатталды. Осы апта құқық қорғау орындарындағы ауыс түйіспен басталды. Президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жарлығымен Қайрат Қожамжаров еліміздің бас прокуроры болып тағайындалды. Ал бұрынғы жаңашыл, реформашыл бас прокурор Жақып Асанов жоғарғы сот судьясы орындағына жайғасты. Ұзақ жылдар бойы құзырлы органдарға төраға болған Қайрат Мәмиге конституциялық кеңес басшысының орны бұйырды. Осы кеңесті біраз жылдар бойына басқарып келген төраға Игорь Рогов зейнеткерлік жасына жетуіне байланысты құрмет демалысына кетті. Ал сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттікті басқарған 3 жылға жуық уақытта министрлерден бастап бірнеше шенеуніктерді қорқытып араны ашылған жемқорларды абақтыға жапқан Қожамжаровтың орнына оның бұрынғы орынбасары Шпекбаев Олег Жатқанбайұлы тағайындалды. Ал бұл ауыс түйістен ел қандай үміт күтеді? Аталған лауазым иелері бұрынғы қызметте отырған мерзімде ел есінде қалатындай қандай жұмыстар жүргізді? Толығырақ тілші сюжетінен көз жеткізейік. Жоспарда жоқ, жедел түрде өткен парламент сенатының жалпы отырысына бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерін шақырып алып, отырыс басталғаны сол еді, еш ескертусіз трансляция тоқтатылып тасталды. Жабық есік түрінде өткен жарты сағаттық отырысты журналистер соңына дейін күтіп ақпарат беруді талап еттік. Көзіміз залдан шыққан Жақып Асановқа түсті. Жоғарғы сот төрағасы лауазымына тағайындалған Асановқа сұрақ қарша жауды. Бас судья бұл қызметінде ашықтық болатынын айтты. Ал бас прокурор болғанымда көп шаруа тындырдым деді. Асанов бір жарым жыл бойы прокуратураны басқарып келгенді. Ең алдымен конституциялық прокуратураға қатысты бап өзгерді. Жаңа миссия, жаңа стратегия бар қазір прокуратураның. Сосын 22 жыл өзгерілмеген заң өзгерілді, жаңа заң қабылданды. Сосын алғаш рет біздің тарихымызда прокуратураның структурасы елбасының өзі бекітті. Ол да болмаған нәрсе. Бұрын структура деген сол кеңес одағынан өзгермей келе жатқан. Сосын көп жоспарлары бар. Енді кешегі өткен бүгін қол қойылған заң, мынау құқық қорғау саласын жаңғырту мәселесі бойынша заң жобасы сол бүгін қол қойылды. Қайрат Мәми де құрғалған жоқ. Экс-судия енді конституциялық кеңесті басқаратын болды. Айта кету керек, бұл бір тып-тыныш жұмыс. Қайрат Мәми бұл қызметінде абыройлы орындайтынына күмән жоқ. Ал неге Мәми жоғарғы соттан кетіп орнына Асанов тағайындалды деген сұрақ туады? Себебі бұл салаға жаған сілкініс керек. Ал Жақып Асанов оның маманы дейді депутаттар. Ал оның неге байланысты десеңіз, президент уже айтқан сот жүйесіндегі реформалар өткен. Сессияны ашқанда сіздер болған шығарсыз, білген шығарсыз. Ол кісі айтты, сот жүйесіндегі реформалар енді іске асуға тиісті деп. Қайрат Абдыраш көп жыл істеді, соттың жүйесін көп несі еңбегі сіңірген. Сосын бір президент айтты, қазіргі кезде енді жаңадан қарайтын көз қарас керек деп, соны Жақып Қажыманұлына соған тағайындауға сондай не өзінде. Көп ойландым деді, бүгін емес, кеше ғана осы келген шешім емес деді, ол кісі айтты, көп ойланып осындай неге тоқтатырға келдім деп айтты. Конституциялық кеңесті басқарып келген Игорь Рогов зейнет демалысына шықты. Мемлекет басшысы бас прокурор лауазымына Қайрат Қожамжаровты ұсынған еді. Сенаторлар бұл кандидатураны да қолдады. Қожамжаров 2014 жылдан бері мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросының төрағасы міндетін атқарып келді. Ал оның орнына орынбасары Алик Шпекбаев жайғасты. Шпекбаев та ұлттық бюрода 2014 жылдан бері қызмет етіп келеді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында Ақордада дәстүрлі түрде өтетін кезекті марапаттауға кімдер ие болды? Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың қолынан ардагер палуан Жақсылық Үшкемпіров бастаған бүгінде атын әлемге танытқан боксшы Қанат Ислам, актриса Меруерт Өтекешова, облыс әкімдері, бірқатар министр мен құқық қорғау органдарының өкілдері, өнер саласының мамандары, жазушылар мен
мұғалімдер қоштаған топ жоғарғы марапатқа ие болды. Жиында елбасы еліміздің экономикалық, әлеуметтік, гуманитарлық дамуындағы аса үздік жетістіктер үшін Қазақстанның еңбегері атағымен Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Ахметжан Есімовті, Теңіз Шевройл жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің менеджері Руслан Қуатовты марапаттады. Ал Отан ордені Шығыс Қазақстан облысының әкімі Данияр Ахметов пен Ақтөбе облысының әкімі Бердібек Сапарбаевтың қанжығасына байланды. Парасат ордені ақпарат және коммуникация министрі Дәурен Абаевқа, бұрынғы бас прокурор, бүгінгі жоғарғы сот төрағасы Жақып Асановқа, әділет министрі Марат Бекетаевқа, инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбекке және кино мен театр әртісі Меруерт Өтекешеваға бұйырды. Тізе берсек, жоғарғы мәртебелі наградаға лайықтылар тізімі аз емес. Ақордада өткен салтанат жиыннан толығырақ Әселім Қалкен баяндайды. Ақорданың алтын залына жиналған марапат иелері елбасын тағатсыздана күтті. Ақордаға жиі келіп тұратын министрлер мен әкімдер де толғанып тұр. Елбасының қолынан марапат алу олар үшін үлкен құрмет әрине. Ал өнер спорт саласының мамандары қарапайым мұғалімдер мен өрт сөндіруші жазушы үшін бұл айтулы күн теңдесі жоқ марапат. Не керек алтын залға мемлекет басшысы да көп күттірмей келді. Елбасы бірден Қазақстан халқын тұғыры биік тәуелсіздік мерекесімен құттықтады. Баршаңызды егеменді еліміздің ең ұлық басты мерекесі тәуелсіздік күніменен ертең күні болатын шын жүрегімен құттықтаймын. Сіздер арқылы бүкіл қазақстандықтарды құттықтаймын. Бұл ғасырлар бойы азаттықтан саған ата-бабамыздың арманы болған қастерлі мейрам. Одан соң салтанатты рәсім басталды. Қазақстанның еңбегері атағын Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының басқарма төрағасы Ахметжан Есімов қанжығасына байлады. Ерен еңбегімен ерекшеленгендер қатарында Қазақстан шыққан тұңғыш олимпиада чемпионы Жақсылық Үшкемпіров те бар. Таңды палуанға еңбегері атағы берілді. Өз кезегінде мемлекет басшысы тәуелсіздік жылдарында біраз азаматтың қалталы болғанын айта келе, Үшкемпіровтің ерлігіне тоқталды. Палуан өзінің Жамбыл ауданында жас отбасыларға 50 пәтерлі үй салып берген, балабақша, спорт кешенін салып, қазір 200 бала палуандық шеберін үйреніп жүр. Бүгінде чемпион шаруа қожалығын ашып, өз туған ауылының экономикалық әлеуметтік даму барысына үлес қосып жатыр деді. Тіпті елбасы палуанмен қол тіресіп, күшін сынап та жатты. Шыңға жетеміз аға. Ой, сіз мен әрқашан дегенсіз, рахмет. Палуан кеңес дәуірімен салыстырғанда бүгінгі тәуелсіз Қазақстан спортшыларына қолдау әлдеқайда жоғары деңгейде дейді. Баяғы біздің кезімізге салыстырғанда қазір жүздеген есе көп қой енді. Мен олимпиада чемпион болған кезде бәрі алғаным бір жигулидің құнына жетпейтін еді ғой. А қазір 250 мың доллар алады екен. Ол деген ол кезде мен Волга алғанбыз, бірақ оның бәрі сатып алдық қой енді. Ал қазір қараңыздар, қандай жағдай жасалынып жатыр. Бұдан артық қандай бақыт керек? Сондықтан да біздің жастардың өз бақыты, өз қолдарында деп ойлаймын. Ал махаббат символы болған Қыз Жібек парасат орденімен марапатталды. Актриса Жібек рөлін сомдағанда 16 жастағы бойжеткен едім дейді. Енді ғана мектеп бітірген, кино саласында ешбір тәжірибесі жоқ Меруерт Өтекешова Қыз Жібекті жоғары деңгейде сомдап шықты. Уж не хотите ли вы устроить поминки? Нет, уважаемые. Я буду надеяться, даже если весь народ предаст его забвению. Бүкіл елімізге бақыт тілеймін, жұмыстарда үлкен табыс тілеймін, жастарға мәңгілік махаббат тілеймін. Шабыт Айман Қожабекіне шақыру бойынша осы жерде қазір жастарды тәрбие беріп, осында жұмыс істеймін. Соған мен өте қуаныштымын. Ал құрмет ордені былғары қолғап шебері ата әлемге әйгілі боксшы Қанат Исламға берілді. Кәсіпқой боксшы алдағы жылы Астананың 20 жылдығына арнаған жекпе-жекке дайындалып жатқанын айтады. Алайда ол қарсыласы кім болатынын ашып айтпады. Чемпион үшін бүгінгі марапат жаңа жеңіске жетуге стимул болмақ. Өте қуаныштымын. Бұндай марапат күтпеген негізінде. Өйткені әлі көп жұмыс істеу керек секілді. Мақсатым бірақ марапат алу емес қой. Бұл жерде мен үшін ең қымбат Қазақстанның тәуелсіздігі де. Сол үшін Қазақстаным мен тәуелсіздігім мен өзімнің елбасымызбен мақтанамыз да шетелде. Сол үшін мен үшін үлкен абырой осында елбасымыздың
қолынан үлкен награда алу, алдағы менің армандарыма болған, алдағы мақсаттарыма болған үлкен бір күш-жігер береді деп ойлаймын. Елбасының қолынан жоғары марапатқа ие болғандар қатарында өрт сөндіру қызметінің жедел кезекшісі Руслан Базарбаев та бар. Руслан көпқабатты үйден шыққан өрттен әжесі мен немерелерін құтқарып қалған болатын. Ерлігі үшін медалін төсіне таққан Руслан еңбегі еленгеніне разы. 2016 жылы бізге 101-ге хабарлама түсті. 4-ші этаждағы Петропавл қаласында үй пәтер жанатыр. Сол пәтердің ішінде адамдар бар деп. Соған жедел барып, 4-ші этажға адамдарды жіберіп, сосын тағы да хабарлама түсті, 5-ші этажда тағы да 3 адам бар. Өздері шыға алмайды. Подъезд бәрі түтінмен қамтылған, дала аяз, суық, 5-ші этаж. Сол 4-ші этажға адамдарды жедел жіберіп, өзім 5-ші этажға көтеріп, 3 адамды адамнан сау шығардым. Өрттен сақтап, жедел скорый қызметке берген. Марапатқа лайықты жандар қатарында шенді шекпендер де, әкім министрлер де, мұғалімдер мен жазушылар да болды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. 5 күн бойына басшылық алдына өз талаптарын қойып, ереуілдеген кеншілер кеше жер астынан шықты. Бұндай қуанышты хабарды тілшілерімізге Қарағанды облыстық әкімдігінің баспасөз қызметкерлері жеткізді. Бір қуанарлығы, құзырлы мекемелердің мәлімдемесіне сенсек, ереуілді тоқтатқан барлық кеншілер жазаға тартылмай, керісінше олардың арыз талаптары қаралып, ұсыныстары ескерілетін болады. Естеріңізге салсақ, өткен демалыстан бастап маңдайтер табанақы еңбектеріне алатын жалақыларына көңілдері көншімеген кеншілер өз арыз шағымдарын жауапты орындарға осылай ескерткен. 600-дің үстінде жұмысшының тағдырын алаңдаған ел халқы әртүрлі әлеуметтік желілер арқылы шахтерларға қолдау танытты. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Өткен аптада қоғам 600 кеншінің тағдырына алаңдаулы болды. Шахтерлардың жұмысы оңай емес. Күн көрмей улы затты жұтып, денсаулығына орасан зиян келтіре отырып жасаған еңбегі үшін төленетін жалақы олардың көңілінен шықпайды әрине. Шахтерлардың бас көтеріп жалақын өсіру талап ету мәселесі көптен бері айтылып келеді. Бұл жолы шыдамы таусылған кеншілер адал еңбегі үшін әділ еңбекақы талап етуді осылай жүзеге асырмақ болды. Кеншілер жалақыларын 100%-ға көтеруді талап етті. ArcelorMittal теміртау мәселесі жөнінде айтсақ, қазір 8 шахтадан жұмыскерлердің 32 өкілі белсенділер жұмыс берушімен кездесіп, келіссөздер жүргізіп жатыр. Негізгі олардың талаптары еңбекақыны 100%-ға дейін көтеру мәселесі. Қазір ArcelorMittal-дағы еңбекақының ең төменгі мөлшері осы шахталарда істеп жатқан азаматтардікі 208 мың теңге, ал жоғары мөлшері 326 мың теңге көлемінде. Бұл бірінші талап болып отыр. Екінші, еңбекке жарамсыз болған уақытта аурухана парағын 100%-ға дейін уақытында төлеу мәселесін қарастырып жатыр. Сенат депутаты Дариға Назарбаева шахталардағы ушыққан жағдайды кабинетінен басқарып отырған Тамара Дүйсенованың министрлігін сынға алғанды. Что касается управления из кабинета, я с вами согласна. Кабинетінде отырып басқаруға келсек, мен сізбен келісемін. Еңбек министрлігі өкілдері баяғыда сол жерде болуы керек еді. Ушыққан жағдайды шешу үшін екі жақпен келіссөз жүргізуге қатысуы керек. ArcelorMittal әкімшілігі бұл мәселені осы жағдайға дейін жеткізген өкінішті. Шахта қарағандылықтар үшін өмірлік маңызы бар нысан. Кеншілердің жұмысы өте ауыр. Шахтерлар 100% жалақысын көтеруді талап етуде. Бұл орайда комбинаттың талапты орындау үшін экономикалық жағдайын назарға алу керек. Біз оны білмейміз. Ал ArcelorMittal компаниясы бұл ақпаратты ашық айтпай отыр. Депутат айтқандай, компанияның экономикалық жағдайы көтермеді ме? ArcelorMittal компаниясы шахтерлардың еңбекақысын 30%-ға ғана көтеру туралы келісімге келіп, 14 желтоқсан күні түнгі 12-лер шамасында кеншілер жер бетіне шыға бастады. Ереуіл орын алғанда депутаттар бірден ресми сауал жасап, үкіметтен кеншілердің мүддесін қорғауды талап етпесе де, дәлізде өз азаматтық пікірлерімен бөліскен еді. Халық қалаулылары кеншілердің жалақысын көтеру туралы талапты қолдап отыр. Шахтерлардың да жұмысы оңай емес қой, бұл жердің астына түсіп, бұл жерде жаңағы экологиялық денсаулыққа зиян мәселелер. Сондықтан да енді бұл мәселе көптен көтеріліп кеткен мәселе, бұл тек қана бүгіндік мәселе емес. Менің ойымша жалақысын көтеру керек, себебі оның жалақысын қарағанда онда бір арнайы комиссия емес, тек қана бір құзырлы адам емес, жалпы жаңағы шахтерлардың кесе емес, жалпы әкімшілік болып, үкімет болып, соны бірігіп, сол жаңағы жалақының мәселесін қарастыру керек. Өндірісте жұмыс істеу оңай емес, оның үстіне жер астында жұмыс істеу оңай емес. Олардың еңбегі өте үлкен, зор, сондықтан да жаңағы жалақыны көтеру талабын толық қолдау керек деп мен ойлаймын. Ал ереуілді тоқтатқан барлық кеншіге олардың жазаға тартылмайтын туралы уәде берілді. Қарағанды облысы әкімдігінің баспасөз қызметінің хабарлауынша, өңір әкімі Ерлан Қошанов пен ArcelorMittal теміртау компаниясының атқарушы директоры Вадим Басинмен өткен кездесуден кейін
кеншілер жер бетіне шықты. Кеншілерге барлық жер асты қызметкерлеріне 30% жалақыны көтеру, жер бетінде жұмыс істейтін көмір кәсіпорындар қызметкерлерінің жалақысын көбейту мөлшерін алдағы келіссөздер барысында келісу комиссиясы анықтайтыны айтылды. Жұмыскерлерге еңбекақы көлемінде бір реттік сыйақы төленетін болды. Сондай-ақ компаниямен 15 желтоқсан демалыс күні деп жарияланып, жұмысқа 16 желтоқсаннан бастап кірісу туралы ұсыныс жасалды. Кеншілер арасында Шахтинск қаласы прокурорының қол қойылған хатта таратылды. Хатта осы кереуілге қатысқан үшін кеншілерді қылмыстық қудалаудан босату кепілдігі берілген. Бүгінгі күні жер астында бас көтерген кеншілердің барлығы дерлік жер бетіне шықты. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Теңдессіз мерекеміз тәуелсіздік күні өңіріміздегі Бөрлі ауданы тұрғындарында қуанышқа бөледі. Аудан орталығы Ақсай қаласында 75 пәтерлік көпқабатты баспана салынып, қолданысқа тапсырылса, Бөрлі ауылында осы уақытқа дейін ауыз су тапшылығын көріп келген тұрғындарға мемлекеттік Ақбұлақ бағдарламасымен ауыз су тартылып, тозығы жетіп отырған мәдениет үйлері де күрделі жөндеуден өтіп жаңаланған. Одан бөлек Кеңтөбек ауылында 50 орындық балабақша салынды. Аталған нысандарды ашып, халық игілігіне табыстаған облыс әкімі ауылдықтар қуанышын бірге бөлісті. Толығырақ тілші сюжетінен көрсек. Бөрлі ауылы бұған дейін суды құдықтан ішіп келген. Ал жағдайы келгендері қаладан тасып әкеліп ішіпті. Енді ауыл тұрғындары бұл қиын күндермен қоштасып, таптаза мөлдір судың дәмін тататын болады. Ауылға су тарту жұмыстарын сәуір айында бастаған мердігер компания өз жұмысын аяқтап, ауылға таза ауыз суды тартып берді. Өздеріңіздің елді мекендеріңізде көптен күткен қуаныш таза орталықтандырылған ауыз су келіп отыр. Бұл ауыз суға ауыз су беру үшін елбасымыздың нұрлы жол бағдарламасымен арнайы қаражат бөлінді. 500 миллиард қаражат осы елді мекенге бөлініп, жазда бастаған болатынбыз, қазір міне осы тәуелсіздік күніне орай ашып отырмыз. Бұл үлкен қуаныш. Жаңа ақсақалдан сұрап отырмын, бұрын су қайдан болды? Құдықтан ішіп жүрдік, біреу су тасып жүрді, мына жерде жайық тиіп тұрғанымен таза ауыз су орталықтандырылған әр көшеге жүрген болған жоқ. Ауылға таза су келгеніне ауыл тұрғындары дән риза. Тәуелсіздік күніне орай басталған жақсы шараға ортақтасқан ауыл тұрғындары бір-бірін құттықтап жатты. Сегодня у нас жители Бурлина замечательно. Ауылымызға таза ауыз су тартылып жатыр. Енді әр үйде таза су болатын болды. Рахаттанып отырып шай ішуге мүмкіндік алып жатырмыз. Бұл деген біз үшін қуаныш. Это хорошо, что в наш большой праздник. Ауылға су келгені жақсы. Мен тіпті не айтарымды білмей тұрмын. Қатты толқып тұрмын. Біз бұл сәтті көп күттік. Аудан әкіміне, облыс әкіміне үлкен рахметімді айтқым келеді. Бөрлі ауылындағы мәдениет үйі де күрделі жөндеуден өткен. Тозығы жеткен орталыққа жасалған жөндеу жұмыстары да ауыл адамдарының еңсесін көтеріп тастағандай. Жалпы Бөрлі ауданында атқарылып жатырған игі жұмыстар көп. Сондай жақсылықтардың бірі Кентүбек ауылында болды. Кентүбек ауылында 50 балаға арналған балабақша салынып, пайдалануға берілді. Балабақшаның ашылу салтанатына аймақ басшысы, облыстық мәслихаттың хатшысы және аудан әкімі қатысты. Бүгінгі қуаныш енді барлық ауыл тұрғындарына ортақ қуаныш. Әсіресе балабақшаның ата-аналары үшін кішкентай бүлдіршіндердің игілігіне жасалып жатқан бастама, жаңа елбасының бастауымен әлде үлкен жетістіктерге жетеді деп сенеміз. Айта кетейік, негізгі бұл ауылда бұрын балабақша болмаған. Аядай ауылдың балалары балабақша көрмей, тек мектептің даярлық тобына баратын еді. Енді іші сырты сыңғырлап тұрған осы зәулім ғимаратта ауыл балалары білім мен тәрбие алатын болады. Балаларға арналған үлкен балабақша салынып жатыр. Бұл жерде біздің тәрбиешілерге, ауыл тұрғындарына жұмыс орны, ал кішкентай балаларымызға тәрбие орны және сол жерден білім алатын болады мектепке дейінгі. Сондықтан осы үлкен қуанышпен сіздерді құттықтаймын. Бірнеше жыл бойына балабақшаға зәру болып келген ауыл тұрғындары үшін бұл тәуелсіздік тойындағы үлкен тарту болғаны анық. Жанат Көшкінбай, Айболат Жағаппар, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Ата бабаларымыз сан ғасыр бойына аңсаған, ата аналарымыз 26 жыл бұрын жасын сығып қарсы алған тәуетер мерекеміз тәуелсіздік күні қарсаңында облысымыздағы Зеленов ауданына қарасты Калинин ауылында менің елім монументі мен дене шынықтыру және сауықтыру кешені ашылды. Шаттық шара кешеннің ашылу салтанатына облыс әкімі Алтай Көлгінов, олимпиада чемпиондары Ермахан Ибраимов пен жерлесіміз Данияр Елеусінов арнайы келіп қатысып, жас ізбасарларының қуанышына ортақтасты. Калинин ауылындағы қуанышты шараны тамашалап қайтқан арна тілшісі толықтырсын. Зеленов ауданы Калинин ауылында «Менің елім» монументі ашылды. Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күніне тарту есебінде ауыл кәсіпкерлерінің бірлесіп жасаған жұмысы бұл. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың рухани жаңғыру болашаққа бағдар мақаласында көрсетілген міндеттер мен мақсаттарын жүзеге асыруына ауыл адамдарының қосқан үлесі. Ең қастерлі мерекеміз Қазақстан Республикасының тәуелсіздігі күні қарсаңында осындай игі іс-шаралардың ашылуына куәгер болып отырмыз.
Биыл елбасымыз рухани жаңғыру бағдарламасын жариялады. Осы рухани жаңғыру бағдарламасының аясында еліміздің тарихи оқиғалары, алаш қозғалысының 100 жылдығы бар, тәуелсіздігіміздің 26 жылдығының аясында осындай іс-шараны кәсіпкерлеріміз қолдап, мемлекеттен қаражат жұмсалған жоқ, кәсіпкерлердің қолдауымен рухани жаңғыру бағдарламасының жүзеге асыру нәтижесінде осы менің елім монументін ашқалы тұрмыз. Монументтің биіктігі 14 метр. Қызыл кірпіштен қаланып жасалған монументке рухты көтеретін сөздер қашалып жазылған. Ауылдың кіреберіс қақпасына орнатылған ескерткіш енді осы ауылдың бойтұмарындай болары сөзсіз. Ауданымызда басшылық өзгергеннен кейін жақсы өзгерістер болып жатыр. Осы монументті қоюының алдында деген бір айдың үстінде мына акиматтың төңірегінде бір саябақ ашылды, көрген шығарсыңдар да. Ана бала деген. Сол көптен бері армандап жүрдім осы ауданға бір ескерткіш қоюды. Сол арманым орындалып жатыр. Дәл осы күні Калинин ауылында дене шынықтыру сауықтыру кешені де қолданысқа берілді. Бір ауылдағы қос қуанышқа қатысқан құрметті қонақтар ауыл тұрғындарын тәуелсіздік мерекесімен құттықтады. Ал мына қазір біз ашқалы тұрған үлкен спорттық кешен елбасымыздың бұқаралық спортты дамыту жөніндегі үлкен бағдарламасының аясында жасалып отыр. Мемлекеттік бюджеттен қаражат бөлінді. Осы ел жұрттың сұрауы бойынша қазір осы үлкен нәтижеге қол жеткізіп отырмыз. Құрылысшыларға рахмет айтамыз. Спортшыларға осы жерде өзінің денсаулығын нығайтып, спорт шеберлігін шыңдап, әлемдік дәрежеде біздің көк байрағымыз жоғары көтеріле берсін деп тілек білдіргім келеді. Дене шынықтыру сауықтыру кешенінің ашылу салтанатына олимпиада чемпиондары Ермахан Ибраимов пен Данияр Елеусінов арнайы шақыртылған. Ондағы мақсат осы екі спортшы жастарға үлгі болса дейді. Керемет спорт сарайын салып беріп жатқан елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа рахметімізді айтамыз. Облыс басшылығына, аудан басшылығына, барлық басшыларға сіздердің аттарыңыздан рахмет айтуға рұқсат етіңіздер. Алға Қазақстан! Бұл кешенде спорттың 10 түрімен шұғылдануға мүмкіндік жасалған. Ауылдың жас спортшылармен кездескен олимпиада чемпионы Ермахан Ибраимов бокстың қыр-сырын, практикасын ауыл жастарына көрсетіп, жастармен естелікке суретке түсті. Бұл ауылда бұған дейін мұндай үлкен дене шынықтыру кешені болмаған. Енді ауыл тұрғындарының спортпен емін-еркін айналысуларына жағдай жасалып отыр. Бұл деген болашақ спортшыларға да, жергілікті тұрғындарға да өте жақсы жағдай деп ойлаймын. Себебі біздің кезімізде бұндай жағдайлар болмаған болатын, кішкентай спорт залы айналысқан болатынбыз. Енді осындай залдардан, осындай жаттығу залынан болашақ спортшыларымыз, болашағымыз, жастарымыз осындай залдан шығады деп ойлаймын. Енді барлық жағдай жасалғаннан кейін олардың бір парызы шығар. Кешеннің ашылу салтанатына қатысқан қадірлі қонақтар кешенде жүріп жатқан қазақ күресінен сайысты тамашалады. Қозғалымда белдескен күштілерді анықтап, марапаттау рәсіміне де қатысты. Енді бұл кешен осы ауылдың жас спортшыларының келешегіне жұмыс жасайтын болады. Жанат Көшкінбай, Айболат Жағаппар, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті телекөрермендер, бағдарламамыздың келесі бөлігінде әдеттегідей қауіп-қатер айдары, бірақ біз бүгінгі шығарылымымызда арнайы тәуелсіздік мерекесіне арнап отырғандықтан да сіздерді бұл айдарымызда жағымды жаңалықтар мен хабардар қылмақпыз. Айдарымыздың тұрақты шолушысы тілшіміз Қуанар Мұсағалиева. Қуанар, студияға қош келдің. Мерекең құтты болсын. Ендеше кезекті өзіңе табыстайын. Рахмет, жандос. Арма ағайын. Сіздермен бірге әдеттегідей қауіп-қатер хроникасы. Оқыс оқиғаға тап болған азаматтарға көмекке шақыртылған жедел жәрдем көлігі кейде тапшы болып, кей жағдайда оқиға соңы қайғылы аяқталып жататыны жасырын емес. Енді бұл олқылықтың орны толтырылып, жедел жәрдем станциясына 21 су жаңа автокөлік табыс етілді. Осылайша медициналық қызмет көрсетудің сапасын оңалту үшін тағы бір іс-шара қолданылып, шақырту түскен мекенжайға аттанатын көліктер саны артты. Осыған дейін бұл саладағы техниканың тозуы 50%-ді құраса, енді бұл көрсеткіш төмендемек. Техниканы жаңғыртып, қажеттілікпен қамту үшін бөлінген қаражатқа жедел жәрдем қызметі үшін 21 автокөлік сатылып алынып отыр. Бұл науқастарға дер кезінде медициналық көмек көрсету үшін маңызды мәселе. Айта кетейік, қазір бұл сала электронды сандық жүйе арқылы жұмыс жасауға көшуде. Бұл 30 көлік жалпы өзіміздің жаңағы осы Орал қаласы бойынша бүкіл қажеттіліктің бәрін жауып отырады.
Егер мысалы санайтын болсақ, 10 мың халыққа бір көлік қажет болады. Сонда мысалы бізде Орал қаласында 300-320 мыңнан астам адам болатын болса, сәйкесінше 30 көлік шығу керек. Қалалық жас ұрпақ жасөспірімдерді әлеуметтік дамыту орталығында пробация қызметінің кабинеті ашылды. Бұл жерде орталық мамандары мен қылмыстық атқару жүйесінің қызметкерлері арнайы есепте тұрған және тәртібінде қиындық бар балалармен жұмыстанбақ. Орал қаласының әкімінің орынбасары Мирболат Нұржановтың сөзінше, жеткіншектермен жұмысты тек арнайы мамандандырылған қызметкерлер жүргізеді. Жоспарланған шаралар қатарында курстардан бастап тренинг, байқау мен шеберлік кластарына дейін бар. Бұрындары бұл жеткіншектермен тек сот үкімі шыққаннан соң ғана жұмыстар жүргізілсе, қазір едәуір ерте қолға алынып отыр. Осы жерде 150 бала тәрбиеленуші бар. Осы жерде айтсақ, осы жерге қатынасып, әрбір ұйымдарына қатынасып келетін. Ол мынандай орталықтар негіз жасалды кезінде, қазіргіде біздер оны күшейтіп жатырмыз. Ол жасөспірімдердің бос уақытын тиімді өткізу мақсатында. Қылмыскерлерді құрықтап, қоғам тыныштығын сақтауда сүбелі үлес қосып жүрген Ішкі істер департаментінің мамандары да тәуелсіздік күні қарсаңында су жаңа көліктерге ие болды. 30-ға тарта арнайы көлік кілті жеңіс алаңында салтанатты түрде табыс етілді. Автокөліктер түрлі қызметтерге, яғни жол полициясына, патрульдік бекеттік қызметке, Орал қалалық және аудандық ішкі істер бөлімдеріне берілді. Құқық қорғау саласында сіздердің еңбектеріңіз орасан зор. Сондықтан да өздеріңізге рахмет айта келе, өздеріңізге, отбасыларыңызға амандық тілейміз. Әр қашанда мемлекет, үкімет сіздерді қолдайды, қолдау білдіреді. Сіздер мына заңдылықты сақтауда әр қашанда принципті болыңыздар. Заңдылықты сақтауда әр қашанда алдыңғы сапта, алдыңғы қатарда болыңыздар. Қатер аяқ астында болса, қауіп сыртқы күштердің ықпалымен іске асады. Ендеше айналамыздағы алаяқтардан абай болып, аяғымызды аңдап басайық ағайын. Тәуелсіздік күні құрметіне шаһарымызда бірінші мәрте «Жомарт жүрек 2017» сыйлығының иегерлері ынталандырылып, мадақтамалармен марапатталды. Салтанат жиынға парламент сенатының депутаттары, өнер әлемінде өзіндік қолтаңбасы бар тұлғалар мен туған жеріне көмек қолын созған атымтай жомарт азаматтар төрт көздері түгел жиналып, елге еткен игі еңбектері еленіп, ел жұртының ризашылығын алды. Аталмыш шара барысында кіндік қандары тамған туған жеріне, өскен өңіріне, ақкөңіл ауылдастарына шама шарқынша көмектесіп, ауыл аймақтарының жоқ жітігін түгендескен кәсіпкерлерге арнайы жомарт жүрек есімі беріліп, ынталандыру сыйлығының үлестірілуі де игі амалдарының үлгі алар шара болғандығының көрінісі. Мерекелік кеш турасында толығырақ тілші сюжетінен тамашаласақ. Шаһарымызда тұңғыш рет «Жомарт жүрек 2017» премиясының лауреаттары марапат. Салтанатты жиынға түрлі салада қызмет жасап жүрген Ақжайық өлкесінің тумалары, атымтай жомарт жандар мен қайырымдық жасайтын қолы ашық, жүрегі кең азаматтар бас қосты. Шыретіп дүние есігін ашқан әрбір пенде кіндік қаны тамған өлкесін мақтан тұтары анық. Туған жер бәрімізге ыстық, киелі мекен. Туған жердің бір жұтым ауасы, жайқалған жасыл желегі, әрбір тауы мен тасы қымбат. Мемлекет басшысы болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында туған жер бағдарламасы жалпы ұлттық патриотизмнің нағыз өзегіне айналады деп айшықтап берді. Ұлттың рухани жаңғыруына бағытталған туған жер бағдарламасын сәтті жүзеге асыру үшін еліміздің түкпір-түкпірінде алуан түрлі кәсіпте жүрген мемлекетіміздің отаншыл азаматтары келелі ой кесімді ұсыныс білдіруде. Қоғамның ілгері дамуы үшін еңбегі бағаланған жандардың қатарында Валерий Жунусов та бар. Ол өзі жұмыстан жатқан компанияның еңбегі еленгеніне қуанышты. Сегодня проводится форум. Меценаттарға арналған форум өтіп жатыр. Бұл салтанатты жиынның ұйымдастыруында үлкен мән бар. Себебі бүгінгі жиынға қатысушы азамат өзінің еңбегінің еленгеніне риза. Сондай-ақ шара барысында туған жер бағдарламасы бойынша келе жылы салынатын нысандардың сұлбалары таныстырылып, өзге де сала бойынша оқ бойы оза шапқан жандар марапатталды. Ажар Хамитова, Нұрлан Құнашев, Рустам Жумашев, ТДК2 телеарнасы. Мінекей, құрметті телекөрермендер, осымен бізге берілген уақытта өз мәресіне жетті. Бүгінгі ұлықты мерекеміз тәуелсіздік күні
құтты болғай, еліміз таныш болсын. Келер сенбіде амандық пен көрсіскенше, ал бағдарламамыздың келесі бөлігінде қаржылық шолу айдарына кезек береміз. Кештер қадырменді көрермен ақша кетуге тұрсат, есеп ұстауға тұрсат. Эфирде апта ішіндегі еліміздің экономикалық қаржылық жаңалықтарынан құлағдар ететін қаржылық шолу айдары. Еліміз алтын қоры бойынша әлемде 18-ші орында. Бүкіл әлемдік алтын кеңесінің 1-ші желтоқсандағы мәліметі бойынша Қазақстанда 291 тонна алтын бар екен. Бұл дегеніміз әлемдегі өзге мемлекет қорларының 37%-ын құрайды. Салыстырмалы түрде айтатын болсақ, өткен жылы ұлттық банктің қорында бағалы метал жиынтығы 258 тонна болған. Бұл көрсеткіш 2014 жылы 191 тоннаны құраған екен. Ал қазіргі уақытта алтын қоры бойынша әлемде ақыш топ бастап тұр. Оларда 8133 тонна бағалы метал бар. Көршілес Ресей болса 1801 тонна алтынмен 7-ші орынға жайғасқан. Қытай болса 1842 тонна алтын жинапты. Елімізде қаңтардан бастап темір жол билеттері қымбаттайды. Жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамының хабарлауынша, тасымалдаушы облысаралық әлеуметтік бағыттардың тарифін 7%-ға көтермек. Қымбаттаудың тек мемлекет есебінен субсидияланатын ел ішіндегі 11 бағыт пен Тұлпар-Тальго жүрдек пойыздарына қатысы жоқ. Олардың билет құны халықтың сұранысына қарай құбылмалы. Сондай-ақ жеке тасымалдаушылар да кейбір бағыттар бойынша билет бағасын 3-4%-ға қымбаттатпақ. Елімізде теңгемен сақталған депозит көлемі өскен. Бұл туралы үкімет отырысында ұлттық банк төрағасы төл валютаға сенімінің артқанын айтып мақтанды. Данияр Ақшевтің айтуынша, қазір депозитте 18 триллион теңге бар. Оның басым бөлігі ұлттық валютада. Оның үстіне жыл сайын теңгедегі салым 10%-ға көбейіп келеді екен. Сондай-ақ төл ақшамыз жыл басынан бері 0,16%-ға нығайыпты. Бас банкердің айтуынша, қаржы нарығындағы мұндай тұрақтылық инфляция деңгейінде ұстап тұруға мүмкіндік береді. Қазір оның деңгейі 7% шамасында, ал ақш доллары 333-335 теңгеге тең. Ал мұнай бағасы болса, 2 жыл бұрынғы көрсеткішке жетті. Мұнай бағасы қымбаттап жатыр. Brent маркалы қара алтынның баррелі 65 доллардан асқан. Мұндай рекордтық көрсеткіш соңғы рет 2015 жылдың шілдесінде тіркелген екен. Мамандар бұған дейін бағаның күрт төмендеуін ақышта мұнай көлемін көптеп арттыра бастағанымен түсіндірген. Дегенмен нарықта қара алтынға деген сұранысты артқанын ескеру керек. Әсіресе Қытай тарапынан. Мысалы, қарашада аспан асты еліне 37 миллион тонна мұнай импорт тапты. Мұнай нарығын реттеу үшін 30-шы қарашада ОПЕК ұйымы мен онымен серіктес елдер мұнай өндіруді шектеу туралы келісімді 2018 жылдың аяғына дейін созуға бағдаласқан болатын. Криптовалюта нарығында да үлкен жаңалық. Америкалық Bow Global Markets биржасы биткоинді әлемде алғаш рет фьючерстермен сата бастады. Осы іс қолға алынып, сауда басталған бетте фьючерсті келісімдердің құны бірнеше сағаттың ішінде 25%-ға бірақ өскен. Бір шарттың бағасы 15 мың доллардан 19 мың долларға көтерілген. Көзқарақты көрермен, апта ішіндегі экономикалық жаңалықтар легі осындай болды. Тәуелсіздіктің нышаны төл теңгеміз тұрақты, жағдайымыз қуатты болсын. Елдіктің айғағы тәуелсіздігіміз тұғырлы болғай келер сенбіде амандықпен жүздескенше.